Елордада мүмкіндігі шектеулі жандар мен зейнеткерлердің үйлерінде отырып дауыс беруіне жағдай жасалған. Еріктілер тобы мен референдум учаскелерінің өкілдері бюллетендер мен дауыс беру жәшігін олардың үйлеріне алып баруда. Мұндай жұмыстарға 500-ге жуық ерікті жұмылдырылған. Ал референдум өтетін орындар пандустармен жабдықталған. Бұл еліміз үшін маңызды. Егер мүмкіндігіміз болғанда міндетті түрде барып дауыс берер едік. Бірақ ұлым 21 жылдан бері жүре алмайды. Сонда да осы тарихи оқиғадан тыс қалмай, өз үнімізді қоссақ дедік.